Мы продолжаем традиционную серию пресс-конференций с участием акимов регионов, посвященных итогам социально-экономического развития, а также реализации послания главы государства. Құрметті бұқаралық ақпарат құралдарының өкілдері, алаңымыздың құрметті қонақтары, облыс әкімдерінің орталық коммуникациялар қызметіндегі баспасөз мәслихаттар кезегін ары қарай жалғастырамыз. Бүгін кезек Маңғыстау облысына келіп отыр. Алаңымыздың құрметті қонағы облыс әкімі Ералы Тоғжанов. Өңірде елбасының жолдауының іске асырылу барысы, сонымен қатар өңірдің ағымдағы жылдың әлеуметтік экономикалық қорытындыларымен бөлісіп кететін болады. Баяндама соңында барлық сұрақтарыңызға жауап беруге тырысамыз. Ералы Лұқпанұлы, қош келдіңіз. Сөз кезегін өзіңізге ұсынуға рұқсат етіңіз. Рахмет, қымбат. Қайырлы күн, құрметті журналистер. Ең алдымен барыңызды, баршаңызды келе жатқан қасиетті тұғырлық тәуелсіздік күнімен құттықтауға рұқсат етіңіздер. Тәуелсіздіктен асқан қасиетті ұғым да, түсінік те жоқ. Елбасының тікелей бастамасымен еліміз өсті, өнді, бүкіл елге әйгілі болды. Елдіктің, бірліктің үлкен саясатының арқасында осындай мына жоғарғы деңгейлерге жетіп отырмыз. Оның ішінде Маңғыстау облысына да тікелей қатысы бар деп айтсам, артық емес қой деп ойлаймын. Енді биылғы жылдың ең маңызды қоғамдық саяси оқиғасына тоқтауға рұқсат етіңіздер. Ол ең алдымен Қазақстанның тұңғыш президенті Нұрсұлтан Әбішұлының тікелей төрағалығымен өткен Каспий саммиті. Ол жерде енді өздеріңізге белгілі 5 мемлекеттің президенті қатысты. Оның ішінде Ресей мемлекеті, Түркменстан, Әзірбайжан, Иран елдерінің тікелей атсалысуымен өткен үлкен саммит. Маңыздығы жағынан өздеріңіз ол туралы көптеген жаңалықтарын да естідіңіздер. Ең алдымен бұл Каспий теңізінің құқықтық мәртебесі анықталды десем артық емес. 20 жылдан аса жүргізілген үлкен осы мына келіссөздердің нақты нәтижесі сол Қазақстанда, оның ішінде Маңғыстау облысына бұйырды. Ол елбасының тікелей бітімгершілік үлкен беделінің арқасында болғаны белгілі. Себебі әрбір мемлекеттің басшысы осындай тарихи саммитті өзінде өткізгенінде қалайтыны рас екенін өздеріңіз білесіздер. Сондықтан осындай маңызды оқиға тікелей Маңғыстауда болды. Енді бұл жерде бір айтып келетін ой, жалпы осы тәуелсіз Қазақстанның дамуында бір үлкен леп белгісі қойылды деп айтсам да артық емес қой деп ойлаймын. Сонымен қатар одан да маңызды тәуелсіз Қазақстанның шекарасының Маңғыстауда нүктесі қойылды. Сондықтан осында мына өте маңызды ішкі іс-шараға тікелей қатысқан мен мына журналистерге де сіздерге де рахметімді айтуға рұқсат етіңіздер. Себебі 500-ден аса сол жерде журналистер қатысқан болатын. Сондықтан осыған тікелей атсалысып, соны көтеріп қолдаған сіздерге алғысым жеткіземін. Енді мына әлеуметтік экономикалық даму қорытындысына қысқаша сіздерге мәлімет бергім келіп отыр. Маңғыстау облысының тұрғындарының саны соңғы жылдары өте үлкен жоғары қарқында екен жақсы білесіздер. Тәуелсіздіктің кезінде міне 300 мыңнан қазір 673 мың адамға өсті. Бүгін бір жылдың ішінде 20 мың бала бізде дүниеге келеді. Оның өзі ерекше бір көрсеткіш деп айтуға толықтай негіз бар. Егер елдің өскендігін, өнгендігін көру керек болатын болса, сөз жоқ, ең алдымен осы бала туу көрсеткішінде айтуға тұрады деп ойлаймын. Себебі әлеуметтік мәселесі шешілген елде ғана осындай үлкен өзгерістер болатыны да белгілі. Ішкі өңірлік өнім өткен жылмен салыстырғанда 98.6%-тен 104%-ке жетіп отырмыз. Оның ішінде өнеркәсіп өнімнің көлемі 101.1%-ке жетті. Енді бұл өте жақсы көрсеткіш деп айтсам артық емес. Себебі көп жылдар Маңғыстауда бұл көрсеткіш 96%-тің деңгейінде болған. Міне соңғы 2 жылда қазір осы 101%-ке жетіп отырмыз. Оның ішінде өнеркәсіптің өлемінің жалпы Қазақстан бойынша Маңғыстаудың өзі 11%-ті құрайтында белгілі. Бұл енді Атырау облысында, кейін республикада екінші орында тұр десем артық емес. Жалпы өздеріңізге белгілі мұнайдың саласы ерекше сала. Дегенмен жыл сайын мұнайдың да деңгейі азая беретін де белгілі. 71-ші жылы
бір өзен мұнайгазының өзінде 16 миллион тонна мұнай шығарылатын болса, қазіргі кезде 5 миллионның айналасында, егер сол кезде 25 мың адам тұратын болса, қазір сол жаңа өзеннің өзінде 150 мың халыққа жетіп отыр. Сондықтан мына негізгі ойды да, бағытты да қазір осы өңдеу өнеркәсібіне қазір бағыттап отырмыз. Ол негізгі болашақта біздің даму бағытымыздың негізгі бағыты деп айтсам артық емес. Ол жерде енді проценттер деңгейінде де көрсеткіштер бүгін жақсы. 111%-ке бүгін жетіп отырмыз. Осы бағытты қазір ары қарай дамытуда біздің негізгі осы сұрақтарымыздың бірі. Мұнай саласы бойынша негізгі өндіріс саласын осы 101% деңгейінде ұстап отырып, өңдеу өнеркәсіп саласын осы бағытты жыл сайын дамытуға жоспарлап отырмыз. Енді ол жерде резервтерде бізде, құдайға шүкір, жоқ емес. Әсіресе мына біздер біраз анализ жасап қарадық, мұнай компанияларының сатып алуға байланысты жылда жүргізілетін жұмыстарын ескеріп отырмыз. Мысалға, 2017 жылы облыста мұнай компаниялары 1,7 триллион теңгеге сатып алулар жүргізген, оның 30%, бұл 500 миллиард теңге сырттан келетін товарлары. Осы товарларды болашақта Маңғыстаудың өзінде шығаратын болсақ, соның аз дегенде бір осының 20-30%-ын жүзеге асыратын болсақ, осында өңдеу өнеркәсібінің көлемін ұлғайтуға толықтай мүмкіндіктер бар. Бұл жобаны біз бастап та кеттік. Осы өзен мұнай газ компаниясының өзімен бүгін Ресейден бұрын алып отыратын насостарды қазір тікелей осы Маңғыстаудың өзінде шығаруға шешім қабылдап отырмыз. Бір осы жобаны жүзеге асыруда өңірдің өзінде 2,5 миллиард қаржыны өзімізде қалдыруға толықтай мүмкіндік бар. Егер ол жобаны жүзеге асыратын болсақ, сөз жоқ, ең алдымен жұмыс орны пайда болады, жаңа өндіріс орны пайда болады. Ең сонымен қатар мына жұмсалатын ақшаның бәрі облыстың өзінің айналымында болады. Сондықтан бұл бағытты негізгі бағыттардың бірі деп қарастырып отырмыз. Бүгін осы жобаларды іске асырудың арқасында өңірлік өнімдегі үлесін 4%-тен 10%-ке дейін мүмкіндік туды. Осы негізгі бағытты жүзеге асырды десем артық емес. Келесі негізгі бағытымыз бұл инвестиция тарту. Сөз жоқ, бұл енді елбасының қазір бүкіл әкімдердің алдына қойып отқан негізгі үлкен сұрақтарының бірі. Биыл негізгі капиталға салынған инвестицияның көлемін 81,7%-тен 107,2%-ке дейін өсіп отыр. Жалпы осы мына облыстық инвестиция портфелінің құнын айтып тоқталатын болсақ, ол 65 жобамыз бүгін енгізіліп отыр. Жалпы құны 1,8 триллион теңгені құрап отыр. Ана слайдта да соның бәрі көрсетіп тұрған шығар. Салыстырмалық түрде оны айтып келіп отыр. 18 жылы бізде 33 жоба 26 миллиард теңгені құрайтын болса, 19 жылы 19 жобамыздың өзі 112 миллиардқа шейін шығуға толықтай мүмкіндігіміз бар. Сондықтан бұл енді негізгі бағыттың бірі болып қала береді. Сондықтан осы бағытты ары қарай бірге дамытамыз. Келесі бағытымыз құрылыс жұмыстарының өсу деңгейі. Бұл да кезінде күрделеніп тұрған үлкен сұрақтардың бірі болатын. Бүгін 103,1% деңгейіне шығып отырмыз. Тұрғын үй құрылысы бойынша бүгін ең алдыңғы облыстардың бірі, үшінші орында республика бойынша 139,7% өсіммен біз мына жылдық жоспарды артығымен бүгін орындап отырмыз. Бүгіннің өзінде біздің жоспарланған 918 мың шаршы метріміз 945 мыңға шейін шығып отыр. Жыл әлі аяқталған жоқ, біраз уақытымыз бар. Осы уақыттың ішінде 1 миллион шаршы метрге де пайдалануға мүмкіндігіміз туатын шығар деген осындай үмітіміз бар. Оны жүзеге асыратын болсақ, бұл үлкен тарихи оқиға деп айтуға болады. Бірінші рет Маңғыстау облысы осында 1 миллион шаршы метрге шығатындай мүмкіндікке жетіп отырмыз. Оның ішінде тікелей өздеріңізге белгілі, елбасының жолдауында да алдымызға қойылған үлкен сұрақтардың бірі 7-20-25 бағдарламасы. Бұны жүзеге асыру барысында 22 құрылыс компаниясы 2300 пәтерлік 15 үйді бүгін мына тұрғын үй құрылыстары жүргізілуде. Бұл жерде осы оны жүзеге асыруға бүгінде мүмкіндігіміз бар.
Олда да онта өткен байқаған шығарсыздар. Республикада Астана мен Алматыдан кейінгі тұрған Маңғыстау облысы. Бүгінде 235 несие екінші деңгейлі банктердің деңгейінде қарастырылды. Соған қазір жылдың аяғына шейін, осы 400-ге шейін, 500-ге шейін жеткізетінде мүмкіндігіміз туындап отыр деп айтсамда артық емес болады ғой деп ойлаймыз. Сондықтан осындай нақты шешімдер бүгін жүзеге асырылып отыр. Негізі үлкен бағыттардың бірі бұл транзиттік, көліктік, логистикалық мүмкіндік Маңғыстау облысының. Оның ішінде бұл бағыттар бойынша жүргізілген үлкен жобалар бәріңізге белгілі. Мен басқаларын, 15 шақты үлкен жоба бар, басқаларын айтпағанда мына тарихи оқиға деп айтсам да болады. Елбасының тікелей қатысуымен ашылған құрық портын бүгін айтып кетуге қажеттілік туындап отыр ғой деп ойлаймын. Себебі бұл енді жалпы Маңғыстау облысының транспорттық логистикалық хаб ретінде қалыптасуының үлкен бастамасы басталды. Елбасы 2000 километр темір жолды бүгін Маңғыстауға мына құрық портына шейін алып келді. Сол құрық порты биыл іске толықтай қосылды. Паром қосылғаннан бері мына 3 миллион тонна жүк бүгін жөнелтіліп отыр. Егер бірінші басталған бетте 533 тонна көлемде ғана болатын болса, екінші жылы 1,5 миллионға шықтық. Биыл міне осы 3 миллионға жетіп отырмыз. Жалпы мына өсу деңгейінің өзі 30%-тен жыл сайын осыған жетіп отырмыз. Бұны ары қарай өсіруге де мүмкіндігіміз бар. Себебі мына 2020 жылға шейін болжам бойынша контейнерлік тасымалдаудың өзін 60 есеге құрық портында арттыруға бізде мүмкіндік бар. Ол біріншіден. Екіншіден осы мына келесі жылы толықтай Бейнеу, Ақжігіт, Өзбекстан мемлекеттік шекарасымен осы мына бізде бір үлкен жол іске қосылады. Жалпы жолдың ұзақтығы 610 километр. Ол тікелей осы мына құрық портына шығады. Ол жерде автомобильный паром да іске қосылды. Сондықтан ол жерде біз осы мына товарды өткізу қуатын 1,5 мыңнан 7 мыңға шейін осы асыратындай мүмкіндігіміз бар деп ойлаймыз. Оның өзі де осы құрық портының ары қарай жұмыс жасауына толықтай мүмкіндік береді. Осы жерде мына жолдарға байланысты сұрақ туғаннан кейін мына елбасының арнайы тапсырмасы болды. Әсіресе мына ауылішілік жолдарға байланысты жыл сайын бұл бағытта біздер мына 8 миллиард теңге бөле отырып облыста бір жылдың ішінде биыл 530 шақырымдай болатын маңызды жолдардың құрылыстары жүргізіліп жатыр. Ол енді оның ішіне ауылішілік жолдар да кіреді, оның ішінде негізгі магистралдық үлкен жолдар да кіреді. Сондықтан осы мына құрылысты жолдардың бүгін деңгейі Маңғыстау облысында 92%-ке жетіп отыр. Кәсіпкерлікті дамытуға байланысты да ерекше айрықша елбасының назарында екені белгілі. Мына биыл өткен жылмен салыстырғанда 2,5 есе өсіммен 1,8 миллиард теңге микрокредит бөлінді. Оның ішінде ауыл кәсіпкерлеріне 1,3 миллиард, қалғаны мына қалада тұратын кәсіпкерлерге беріліп отыр. Нәтижесінде осы 463 мың жаңа жұмыс орындары құрылды. Бұл енді үкіметтен тікелей алып отырған қаржы. Бірақ біз енді бұл жобамен тоқтап отырған жоқпыз. Маңғыстауда ерекше Нұр Капитал атты үлкен жоба өткен жылы іске қосылған болатын. Соның аясында құны 3 миллиардтың айналасында үлкен жобалар бүгін жүзеге асырылады деген үлкен үміттеміз. Ол ақшаның бәрі қазір бүкіл осы кәсіпкерлердің бәрінің қолдарына берілді. Екінші деңгейлі банктерде қаралуда. Бүгін 641 миллион теңгесі толықтай игеріліп отыр. Осылардың жалпы нәтижесі бойынша бізде 46 мыңнан 51 мыңға дейін жалпы мына кәсіпкерлікті дамытуға, осы өсіруге биыл мүмкіндік туды. 51 мыңға кәсіпкерлердің саны осы 18-ші жылы жетіп отыр. Енді бұның бәрі сөз жоқ. Ең түпкі мақсатымыз да, ойымыз да осының бәрі мына азаматтарды жұмыс орнымен қалыптастыру ғой. Мен өткен жылда осында келгенде айтқан болса, мұнай байлық емес, байлық біздің жеріміз, байлық біздің халқымыз деп. Сондықтан мына қазіргі бүкіл саясаттың бәрі сол мұнай саласынан азаматтарды орта шағын кәсіпкерлерге тарту болып табылады. Мына жылдың аяғында 26 мыңға жоспарланған жұмыс орны бүгін
31 мың жетпіске жетіп отырмыз. Жылдың аяғына шейін 32 мыңға жететіндей толықтай мүмкіндік бар. Бұның бәрі осында мына жұмыссыздықтың деңгейін 4-8%-ке түсіруге мүмкіндік туғызды. Ал жастар арасындағы жұмыссыздықты 3-1%-ке түсіруге мүмкіндік туғызды. Агроөнеркәсіп саласына да қысқаша тоқтап кетуге рұқсат етіңіздер. Енді Маңғыстау облысында бұл жалпы енді қалыс қалғаны бүкіл елге белгілі, оны сіздер де жақсы білесіздер. Сондықтан бұл саланы дамытуға байланысты 5 жылдық біз концепция қабылдадық. Бүкіл орталық органдармен оның бәрі келісілген болатын. Есепті кезеңде ауыл шаруашылығының өнімі өндіріліп, бүгін 103.5%-ті құрап отыр. Жыл басымен салыстырғанда малдың саны бүгін 13%-ке, жылы жайлар саны 1.5 есеге өсіп, 41-лікті құрап отыр. Нәтижесінде мал өніммен қамтуды 22%-тен 30%-ке жеткізуге, егін өнімін 13%-тен 20%-ке жеткізуге толықтай мүмкіндік бүгінде туып отыр. Енді өздеріңізге белгілі ғой, әсіресе егін шаруашылығы бізде енді қиындау деп айтсақ, 10% деңгейінде ғана өзімізді қамтамасыз ететін деңгейде болған, қалғаның бәрін сырт елдерден алатынбыз, қасымызда көрші мемлекеттерден. Бүгін міне 20%-ын өзімізді өзіміз қамтамасыз ететін жағдайға жетіп отырмыз. Қадірлі журналистер, мына әлеуметтік сала бойынша да негізгі мына елбасының қадағалауында тұрған үлкен сұрақтардың бірі 3-6 жастағы жастарды, балаларды балабақшамен қамту, соны 84%-тен бүгін 97%-ге шейін жеткіздік. Осы бір жыл жарымның ішінде келесі жылы 100%-ке жоспарлап отырмыз. Енді орта есеппен егер бізде жыл сайын балалардың мектепке бірінші класқа келетін балалардың 6000-ға дейін жететінін ескеретін болсақ, сөз жоқ, біз мына 3 ауысымдық болдырмас үшін көптеп мектепте салуға тура келіп отыр. Биылдың өзінде 9 мектеп іске қосылды. Қазір жобада 4 мектебіміз тұр. Жалпы жаңа осы демографиялық өсімді ескере отырып 14 мектепті жоспарлап осы келесі жылға бәрін есепті кезеңге соны шығарып отырмыз. Бұның бәрі жүзеге асырылады, сондықтан оған ешқандай біздің күмәніміз жоқ. Студенттерді жатақханамен қамтуға байланысты елбасының жолдауында айтылған болатын. Бізде облыс бойынша жалпы 1600 орын қажеттілігі, оның ішінде мына жыл соңына шейін 2 жатақхананы беруге 550 орындықтан біз мына мүмкіндік туып отыр. Сондықтан оны да қазір жүзеге асырамыз. Денсаулық сақтау саласы бойынша мемлекеттік жекеменшік әріптестік механизм кеңінен қолдауға да толықтай жүзеге асырып отырмыз. Бұл енді мына балаларды балабақшамен қамту саласында да жүзеге асырылды. Неге десеңіздер, салынған қазір 35-тен аса балабақшаның бәрі жекеменшік әріптестік және мемлекеттік жекеменшік әріптестіктің арқасында жүзеге асырылып отқан жобалар. Сондықтан бұл да негізгі бағыттардың бірі. Денсаулық сақтау бойынша да осындай бірнеше үлкен жобаларды бүгін жүзеге асырдық. Әсіресе алыс ауылдардағы бізде мына бейнеу сияқты енді келіп кету сұрақтары да оңай емес қой, 500 шақырымнан аса жер. Сондықтан ол жақта гемодиализ, томографияны сондықтан жекеменшік әріптестіктің арқасында жүзеге асырып отырмыз. Сонымен қатар биылғы жылдың үлкен жаңалығы бұл ана мен бала орталығын қолданысқа берді. 150 орындық, өткенде ақпаратта ол туралы өздеріңіз де көрген шығарсыздар. Үлкен мәселенің бірі ана мен бала жалпы мына денсаулығына байланысты сұрақ күн тәртібінде тұрған сұрақ. Сондықтан бұл жағынан да Құдайға шүкір осындай нақты жүзеге асқан жүйелер бар. Қалған сұрақтарды айтуға ондай уақыт көп қой, дегенмен мына сіздермен ақылдасып отырып сұрақтарыңызға жауап берсек артық емес қой деп ойлаймыз. Рахмет. Көп рахмет сізге, Ералы Құпанұлы. Құрметті әріптестер, сұрақтарыңыз болса, қойларыңызға болады. Уважаемые коллеги, мы переходим к сессии вопросов. Пожалуйста, у кого есть вопросы? Азамат Жомартұлы, Қазақ радиосы. Ералы Құпанұлы, жақында Маңғыстау облысында 1%-дық несиемен Нұр Капитал деген жобаның жүзеге асып жатқанын естідік. Тұрғындарға 1%-мен несие беретін. Осы ақпарат қаншалықты рас? Рахмет. Жаңа мен оның шет жағасынан мен бастағанмын, ол іс жүзінде бұл қазір жүзеге асырылды. Бұл енді кезінде әртүрлі мына компаниялардан келетін ақшаларды инфраструктураға, қазақша айтқанда мына жердің астына көміп тастайтын бір жобалар жүзеге асырылып отқан, оның бәрі міне бүгін айналымға жіберілді.
онымна даму хормен бірге біз мына 900 миллион да өзіміз таптық. Бірді екі есемен даму хоры бізге бірді 8 миллиард ақша берді. Сонымен орта шағын бизнесті дамытуға бүгін осы мына 3 миллиардтай ақшаны бүгін мына орта шағын бизнеске жіберіп отырмыз. Бұл енді әртүрлі енді әңгімелерде болды. 1%-пен ол қандай алған кредит деген әңгімеде болды. Ол енді соған байланысты айтып отқан шығарсыз. Инфляцияны жаппайды. Бірақ біздің мақсатымыз ол жерде басқа. Біріншіден ақшаны айналымға жіберу. Екіншіден жаңа өндіріс орындарын құру. Үшіншіден сол қорғалған өндіріс орындарына жаңа жұмыс орындарын орналастыру. Егер өндіріс орындары пайда болатын болса, оның бәрі болашақта содан түсетін ақшаның өзі 3 жылдан кейін біздің салған ақшамыздың өзі өзімізге қайтып келеді. Сондықтан ана салық арқылы келетін ақшалар ғой енді. Сондықтан ақша айналымға жіберіп отыру ол бір. Оны біз мына биылғы 3 миллиард болатын болса, келесі жылы бұл жобаны жалғастырамыз. Сонда айналымға орта шағын бизнес жіберу үшін 6 миллиардтай ақша кетеді. Үшінші жылы ол 9 миллиардқа жету мүмкін. Сондықтан мына орта шағын бизнесті егер дамытамыз дейтін болсақ, біз енді Маңғыстау облысы бойынша бүгін 24% деңгейінде тұр ғой. Сондықтан мына ең үлкен бағыттардың бірі деп айтамыз. Жүзеге ол асырылады, ары қарай оны жалғастырамыз. Рахмет сұрағыңызға. Рахмет. Следующий вопрос. Динара Доспан, Маңғыстау облысы электр энергиясының тарифтерін төмендету бойынша алғашқылардың бірі болып осы жобаны қолға алды. Алдағы уақытта тағы да тарифтерді төмендету жоспарда бар ма? Мен өткенде де бұл мәселе көтерілді. Маңғыстау облысы елбасының тікелей мына жолдауында көтерілген сұрақты біз бірнеше бағытта қозғадық. Біріншіден мына электр жүйесін тасымалдауға байланысты облыста 26%-ке түсірілді. Электр жүйесін өндіруге байланысты 8%-ке түсірілді. Бұл енді 671 мың адамды қамтитын 8% тарифті түсіру деген бұл үлкен бір бағыттардың бірі деп айтуға болады. Үшіншіден мына бір жүйеде электрді бір жүйенің бойында бірнеше операторлар орналасады. Соны оптимизация жасай отырып бүгінде 17%-ке тасымалдауды бұл жағынан түсіріп отырмыз. Сондықтан бұл өткенде елбасына да мен баяндаған болатын. Бүгін тағы да мұнымен тоқтап қалған жоқпыз. Ары қарай қазір бұл жоба жүзеге асырылуда. Қазір мына газды трансгаз аймақ бізге осы тасымалдауды бізге мына Маяк деген үлкен компания бар. Соған егер 10%-ке шейін түсіретін болса, бізде судың көлемінде, жылудың көлемінде, қазір электр жүйесінде тағы да түсіретіндей мүмкіндігіміз бар. Қазір есептерін шығарып отырмыз. Бірақ біз бұнымен тоқтап отқан жоқпыз. Қазір енді мына КСК саласында түсіруге біраз сұрақтар қойылды. Сондықтан бұл да бір үлкен мәселелердің бірі. Сонымен қатар мына лифт шаруашылығына байланысты да осы тарифтерді түсіруге байланысты бүкіл қазір елдің алдына қойып отырмыз. Сондықтан бұл қысқа уақыттың ішінде осы қазір мына декабрьдің осы 15-іне дейін нақты нәтижелерін сіздерге қосымша баяндаймыз. Рахмет. Рахмет. Есть еще вопрос? Пожалуйста, Хабар 24. Татьяна Ковалева, телеканал Хабар 24. Ералы Лукпанович, подскажите, какую вы работу проводите для увеличения объемов налогов в бюджет области? Да, это проблемный вопрос, честно говоря. Я вас благодарю. Вот по темпу роста у нас фактически сейчас очень серьезные, хорошие результаты на этот год. Но вот один из проблем, который сегодня на повестке дня у нас стоит, именно этот вопрос. Мы фактически в течение года этим вопросом занимаемся. Есть компания, которая пытается обходить наше налоговое законодательство. Поэтому в этом направлении сегодня составлен целый план мероприятий вместе с Департаментом государственных доходов нашей области. И мы сейчас пытаемся полностью выполнить плановый проект. Но сегодня 97% этого недостаточно, поэтому мы этот вопрос сейчас пытаемся решить. Но для этого придется побольше трудиться. Я этим вопросом я обратился всем крупнейшим нашим компаниям, обратился к малому и среднему бизнесу, потому что столько структур и условий, которые мы создаем для малого и среднего бизнеса, включая, например, под 1% кредит, да? Ну где в таком формате сегодня? Но при таком условии мало-средний бизнес тоже должен идти навстречу. Они просто должны соблюдать действующее законодательство. А так столько сейчас выявляется разных у нас и компаний, те же парикмахерские, да, частные садики. Зарегистрирован только один человек.
Не может быть в садике там один человек, чтобы он работал. Не может быть, чтобы в ресторане регистрацию проходит всего лишь один человек, как будто там кроме одного директора больше никого нет. А так, если в среднем разобраться, а сколько людей там, вот средний расчет мы сделали, дополнительно сегодня можно выявить фактически около 3000 работников, которые сегодня не зарегистрированы, и в перспективе у них тоже может быть определенная проблема, потому что пенсионное отчисление они не делают, и поэтому эта тема стоит на повестке дня. Я думаю, решение этого вопроса мы найдем дополнительно. Я думаю, журналисты получат информацию. Көп рахмет, Ералы Лұқпанұлы, біз сонымен қатар әлеуметтік желден де сұрақтар қабылдаймыз. Әлеуметтік желде көп сұрақ тудырған өзекті мәселелердің бірі бұл үлескерлер мәселесі. Өңірде осы мәселе қалай шешілуде, бізге айтып берсеңіз. Үлескерлердің мәселесі енді кезінде мына қиын 2008-лерден бастап басталып кеткен үлкен жобалар ғой енді. Енді Маңғыстау облысында да бұл үлкен мәселенің бірі болған. Маңғыстау облысында 17 жылы, міне, осы бір жыл жарының ішінде шешілген үлкен сұрақтың бірі осы деп айтуымызға болады. 6 осы объекті болатын, соның қазір біреуі ғана қалды. Біреуі ғана қалды. Ол жерде де шешімі бар. Жоғарғы соттың шешімі бүгін шыққан. Дегенмен ол жерде мына қалған үлескерлермен өткенде өзім тікелей кездесу ұйымдастырдым. Сол кездесуде ол азаматтарға нақты шешімін көрсетіп, шешу жолдарын қарастырып жатырмыз. Бесеуі толықтай шешілді. Бір ғана объектін осы алдымыздағы жылы толықтай шешеміз ғой деп ойлаймыз. Бұл тақырыпты бір сөзімен айтқанда Маңғыстау облысында толықтай жабамыз. Рахмет. Рахмет. Тағы сұрақ бар ма? Есть еще вопросы, пожалуйста. Ералы Лұқпанұлы, Маңғыстау облысында онкологиялық орталық қашаннан бері тоқтап тұр құрылысы, және бұл мәселе қашан шешімін табады? Рахмет. Қандай жерде тоқтап тұр дедіңіз? Онкологиялық. Онкология, рахмет, рахмет. Онкология орталығы құрылысы бұл енді 2008 жылдан бері тоқтап тұрған объекті. Болатын сол объектті биыл біз мердігерлерді табу арқылы қаржы көздерін іздеп, Инсерси деген үлкен компания бар. Сол компаниямен келіссөздер жүргізе отырып, соның құрылысын бастап кеттік. 19 жылы онкологиялық орталықта біз ол құрылысын толықтай бітіреміз. Сондықтан елбасы жолдауында да онкологияға байланысты үлкен сұрақтарды қойды ғой. Бұл енді Маңғыстау облысында да үлкен мәселелердің бірі. Сондықтан бұл жобаны біз ары қарай жалғастырамыз. Енді мына қосымша сұрағыңызға айтып кетуге болады. Дәл осындай 2010 жылдан беріп келе жатқан Аққуда деген үлкен объекті болатын. Ол жерде үйлер 645 пәтерден тұратын үй болатын. Оны да биыл толықтай бітіріп жатырмыз. Сосын ана КОС деген бар ғой. Канализационный очистительный сооружение деген бар. Ол жерде де 2008-ден бері қалыс қалған үлкен объект болатын, онда биыл іске қостық. Сонымен қанша жылдан бері тұрған объектілерді бүгін жандандырдық деп айтсам, артығымен сұрағыңызға рахмет. Рахмет. Тағы сұрақ бар ма? Пожалуйста. Казахстанская правда, Александр Власова. В вашем регионе идет реализация пилотного проекта оплаты труда по новой системе. Хотелось бы узнать, какой эффект для населения от реализации данной программы. Спасибо. Вопрос непростой, но этот Мангистау это был среди областей пилотным проектом. Сегодня я могу сказать, что этот проект уже реализован. Фактически вот на одно место, я могу только кратко вот дать информацию, да, если на одно место раньше было 2 человека, сегодня на одно место фактически 18 человек. То есть впервые появилась с момента реализации этого пилотного проекта у нас возможность отобрать и отбирать достойных кандидатов, которые претендуют на государственную службу. Это первое. Второе. Заработная плата государственных служащих сегодня увеличена от 2 до 2,5 раз. Я думаю, это очень серьезная мотивация для всех государственных органов, поэтому сегодня этот проект у нас находится полностью в реализации. И я хочу сказать, что качество делопроизводства увеличилось, качество обращения, которое поступает к нам от граждан, сегодня фактически сократилось 4,5 раз. Я думаю, это есть реальный механизм и результаты вот этого проекта, который был внедрен в Маңғыстауской области. Спасибо. Ирал Лукманович, мы благодарим вас за содержательные и лаконичные ответы. Құрметті әріптестер, жиынымызды қорытындылай келе, өңірде елбасымыздың жолдауында айтылған тапсырмалар жоғары деңгейде жүзеге асырып жатқанын көріп отырмыз. Сонымен қатар әлеуметтік экономикалық даму көрсеткіштері де өсіп жатыр. Ералы Лұқпанұлы, сізге көп рахмет. Осымен баспасөз мәслихатымызды аяқтаймыз. Келесі кездескенше аман сау болыңыздар.
Спасибо.